Ал топырағы әлі кеппеген Шерзат Болаттың ісіне қатысты тергеу барысы жайлы бас прокурордың орынбасары Ғалымжан Қойгелдиев былай деп пікір білдірді. Касательно убийства в Талдарском районе, следствие также находится на постоянном контроле. Уже вы знаете, что лица задержаны, предъявлены ряд обвинений. Буквально 15 октября состоялся брифинг под председателем первого заместителя министра внутренних дел господина Аленова и прокурора Алматинской области Адамова. Полный ход расследования вам тогда был полностью рассказан. Одно могу сказать, то, что в отношении отца никакого уголовного дела нету. Касательно Баджова также расследуется дело, назначены экспертизы, работа ведется. Еске салайық, 4-ші қазанға қараған түні Талғарда жасөспірім айуандықпен өлтірілген. 16 жастағы Шерзат Болат дүкенде әкесіне көмектесіп жүрген. Осы кезде тұтынушымен жанжал басталған. Сатып алушы достарына телефон соғып, олар келіп Шерзатты пышақтап, басын мылтықпен ұрған. Жанжал кезінде Шерзаттың әкесі, ағасы да соққыға жығылған. Шерзат Болатты әкесі ауруханаға жеткізген, бірақ оны құтқару мүмкін болмады.